Тәуелсіздіктің 22 жылдығына орай Ақтөбе облысының әкімі 22 жастағы 22 өзге ұлт өкілімен кездесті. Егемен елімізбен бірге ержеткен жастар қазір әр салада табысты еңбек етіп жүр. Араларында әлде болса білім алып жатқандар да бар. Олар қазақ тілінің мерейі мен рухын асқақтата түсу үшін үндеу тастады. Үкіметтік емес ұйым жастар топтарымен бірлесе тіл саясатын жүзеге асыруға әзір. Тәуелсіздіктің төл құрдастарының бірі Марат болашақ мұғалім. Өзге ұлт өкілдерін қазақ тілі мен әдебиетіне пәніне оқытады. Жастарға мемлекеттік тілді үйрету азаматтық борышым, дейді ол. Өз отаным Қазақстан болғандықтан менің міндетім ол қазақ тілін, мемлекеттік тілді білу. Қазақ тілін ғана меңгеріп қоймай, қазақ халқының тарихын, өнерін, салт дәстүрлерін меңгердім. Осының бәрі менің қазақ халқына, қазақ тілге деген құрметім.